Ұстаз, қандай қасиетті сөз, әр адамның жүрегіне ерекше жылулық нұрын себетін аяулы тұлға бейнесімен өзектес ұғым. Адам баласының жүрегінде қадір тұтып құрметтейтін екі ұғым болса, соның бірі ұстаз. Ұстаз деген қашанда қасиетті, қадірлі болған, ұстаздан тәрбие алған, немесе ұстаз алдын көрген деген сөздер құлаққа ана тәрбиесін алған деген сөздермен ұштасып жатады. Ұстаз әр адамның жанына білім дәнін сеуіп, әр шәкіртін аялап, өмір атты шексіз ғаламға қатайтып ұшырады. Кез келген мұғалім ұстаз бола алмайды. Себебі ұстаздық өнер тағылымы терең өнер. Ал өнерлі болу кез келген адамға қона бермейді. Олай болса, шын ұстаз болу үшін табиғи дарын, ізгілікті ізденіс пен ерен еңбекке ұштастырылу шарт. Шын ұстаз болуды балалық шағынан армандайды. Қиындығы мен қызығы бірге жүретін осынау мамандықтың шынайы иесі болу мен үшін мақтаныш пен абырой. Мен ұстазбын. Бұл ұлы мамандықты бала кезімнен таңдағанмын. Себебі ата-анам да ұстаздар әулетінен шығып, өздері де шәкірт тәрбиелеп, білім нәрімен сусындатқан ардагер ұстаздар. Мен де қазіргі таңда әр оқушының жетістігіне қуанып, оларды әркез қолдап, жандарынан табылуға тырысамын. Ұстаздық қызмет атқарғаныма 24 жылдың жүзі болды. Ұстаз болу, өз уақытыңды аямай, өзгенің бақытын аялау деп Мұхтар Әуезов айтқандай, уақытпен санаспай, балалардың болашағы үшін аянбай жұмыс жасасаң, еңбегің еш кетпейді деп түсінемін. Ұстаз үнемі ізденіс үстінде болуы керек. Өмір бір орында тұрмайды, үнемі алға жылжып отырады. Осыған орай жаңа заманның жаңа тұлғасын тәрбиелеп, оқыту үшін үнемі ізденіп, білімімізді, біліктілігімізді арттырып отыруымыз міндетті. Білген сайын келеді біле бергім, біле беру емес пе тілек елдің. Белден ассаң алдыңда бел көрінсе, қызыққаннан келмейме жүре бергің, сондықтан да келеді біле бергім. Өмірдегі көп мамандықтардың ішінде жан-жақты білімділікті, икемділікті, шеберлікті, ерекше шәкірт жандылықты, мейірімділікті қажет ететін мамандық ол ұстаздық мамандығы. Ұстаз жүгі ауыр жүк. Ұстаздардың әсерлі үнімен, әрбір сөзінен, оқушыға деген қамқорлықтың, аналық, әкелік сезімнің, дана ойдың ыстық лебі есіп тұрғандай. Адамның жан дүниесін түсініп, қателігін сездіре білу бұл нағыз шеберлік емес пе? Үнемі алдына жаңа мақсат міндеттер қойып, жаңаша жұмыс істеуге, шығармашылық еңбегі мен оқыту әдістерін жаңа арнаға бұрып, өмір талабы мен оқушы талғамына, сұранысына бейімдеп отыру жаңашыл әрі қазіргі заман педагогының міндеті. Оқушыларға қалай оқу керектігін үйрету деген ұстаныммен өз қызметімді атқарып келемін. Соның нәтижесінде өзінің дәлел уәждерін жеткізе білетін, ынталы, сенімді, сыни көзқарасы дамыған, көшбасшы болуға ұмтылатын, ақыты құзырлы қалыптасқан шәкірт даярлауға бар күш-жігерімді салудамын. Ұстаздың еңбегі біріншіден адам баласына ғылым негіздерін үйрету болса, екіншіден үнемі шәкірттермен қарым-қатынаста болып, білсем, үйренсем деген бала арманы мен оның болашақ тағдырына басшылық етуде мойнына алған маман. Бүгінгі ұстаз шәкіртіне теориялық білім беріп қана қоймай, оны дүниежүзілік білім, ақпарат, экономика кеңістігіне шығуға, яғни қатаң бәсеке жағдайында өмір сүруге тәрбиелеуі керек. Ол нағыз ұстаздың қолынан ғана келеді. Ұстаз атана білу, оны қадір тұту, қастерлеу, арындай таза ұстау әр мұғалімнің борышы. Мен өзімді қазіргі заманның педагогымын деп нық түрде айталамын және мақтан тұтамын. Сондай-ақ әр баланың жүрегіне жол таба білу жұмысымды жалғастыра бермекпін.